Солтүстік Кореядағы Малайзия азаматтары үйлеріне оралды. Бұған дейін 7 наурызда Пхеньян оларды Солтүстік Корея аумағынан шығаруға тыйым салған болатын. Қазір бұл тыйым жойылды. Ал ел аумағынан шығаруға тыйым салу Солтүстік Корея мен Малайзия арасындағы дипломатиялық текетірес нәтижесі еді, деп хабарлайды ТАСС. Куала-Лумпур әуежайында Ким Чен Ынның ағасы Ким Чен Нам өлтірілген. Малайзия билігі оның жүйке паралитикалық затпен уланғанын анықтады. Пхеньянның нұсқасы басқа. Малайзияда Ким Чхоль деген Солтүстік Корея азаматы жүрек талмасынан өлді дейді. АҚШ президенті Дональд Трамптың ұлттық қауіпсіздік бойынша бұрынғы кеңесшісі Майкл Флинн қылмыстық қудалаушылыққа қарсы иммунитетпен қамтамасыз етілгенде ғана ФБР-ге түсінік беруге дайын екендігін жеткізді. Бұл жөнінде The Wall Street Journal жазады. Федералды тергеу бюросына ол АҚШ-та өткен сайлауға Ресейдің қалай ықпал еткенін айтып бермек. Майкл Флинн ресей елшісі Сергей Кислякпен байланыста болған жөнінде АҚШ вице-президенті Майкл Пенс және әкімшілікке жалған ақпарат бер деген әңгіме бұқаралық ақпарат құралдарында тарап кеткеннен кейін отставкаға арыз берді. Ресей Америкада өткен сайлауға ықпал етпеген. Бірнеше рет мәлімдет. Дональд Трамп әкімшілігі де бұл күнәні мойындамайды. Оңтүстік Кореяның билігі елдің бұрынғы басшысы Пак Хын Хені сыбайлас жемқорлық жасады деген күдікпен қамауға алды. Бұл туралы ТАСС Юнхап агенттігіне сілтеме жасап хабарлайды. Сеул соты пара алды, өкілеттілігін асыра пайдаланды, заңсыз қысым жасады және мемлекеттік құпияны жария етті деген айыппен бұрынғы мемлекет басшысын тұтқындау туралы санкция шығарды. Еске сала кетейік, Пак Хын Хеге қатысты дау 2016 жылғы қазан айында туды. Ол кезде басылым беттерінде мемлекет басшысына оның құрбысы Чхве Сун Силь ықпал етіп жүрген туралы ақпарат тараған еді. 2016 жылы 90 айында Оңтүстік Кореяның парламенті Пак Кын Хеге импичмент жариялау мәселесін дауысқа салды, ал 10 наурыз күні оны конституциялық сот бекітті. Бразилия парламентінің бұрынғы басшысы Эдуардо Куня 15 жыл 4 айға түрмеге қамалды. Үкім кеше шығарылды. Саясаткер сыбайлас жемқорлық, ақша жымқыру, салық төлеуден жалтару баптары бойынша кінәлі деп танылды. Ол сондай-ақ 8 жыл мемлекеттік қызметке орала алмайды. Эдуардо Куня Бенинде кенішті іздеп өңдеу келісімін алға бастыру үшін Петробрас мұнай компаниясынан миллионнан артық Швейцария франкін алған. 2015 жылы парламент спикері бола тұра Куня Бразилияның сол кездегі президенті Дильма Русефтің импичментін қолдады. Қауіпсіздік шаралары негізінде елде бірнеше жолаушылар пойызының жүру кестесі өзгертілді. Осыған орай жолда жүру уақыты орташа есеппен 16 сағатқа ұзарады. Бұл жөнінде Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясының баспасөз қызметі хабарлады. Кеше Павлодар жол бөлімшесінде Дегелең май өткелінде темір жолды су шайып кеткен. Нөмірі 31 Алматы Павлодар, нөмірі 376 Астана Лениногорск, нөмірі 67 Защита Астана, нөмірі 68 Астана Защита жолаушылар пойызы өзгерген кестемен Ресей аумағы арқылы қозғалады. Компанияда су тасқынның салдарын жою үшін шұғыл штаб құрылған. Оқиға орнында 63 техника мен 120-дан астам теміржолшы жұмыс жасап жатыр. 29 наурыз күні түсте Атырау облысының Үшарал аралында балықшылар шатырынан 46 және 19 жастағы екі ер адамның денесі табылды. Екеуі де Атырау тұрғындары. Бұл жөнінде Ақжайық порталы ақпарат таратты. Мүрделерден азаптап өлтірілу белгілері анықталмаған, сот медициналық сараптама жүргізіліп жатыр. Қазхром трансұлттық компаниясы акционерлік қоғамы салықтық міндеттерді 100% орындап отыр. Мемлекет қазынасына былтыр 79 миллиард теңге аударды. Оның 5,5 миллиард теңгесі жергілікті бюджеттің үлесінде. Өңірімізге 2 күндік жұмыс сапарымен келген премьер-министр Бақытжан Сағынтаев кеше Ақтөбе ферроқорытпа зауытының жұмысымен танысып әлеуметтік бағдарламалар жөнінде сұрады. Компания жылына 3,7 миллион тонна хром, 320 мың тонна марганец пен 1,4 миллион тонна ферроқорытпа өндіреді. Акционерлік қоғамның 4 құрылымдық бөлімшесі бар. Қазір мұнда 19 мың адам еңбек етіп жатыр. Премьер-министр кәсіпорын басшыларына жұмысшылардың жағдайын жақсарту жөніндегі міндеттерін орындауды жалғастыра беруді тапсырды. Үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаев кәсіпорындарының технологиялық жаңаруына бағытталған жиынға қатысты. Елімізде 2020-25 жылдарға арналған жаңа бағдарлама іске асырылады. Қазір кәсіпорындарды жаңғыртуға арналған жобаның негізгі құрылымы дайындалып жатыр. Арнайы жұмыс тобы да құрылды. Жиын кезінде үкімет басшысы заманауи технологияларды қолданысқа енгізген өндіріс орындарындағы жұмысшылардың қысқартылуын қадағалауды тапсырды. Мәселен, Ақтөбе облысы бойынша биыл 3000 адам жұмыссыз қалады. Олардың 70% бұрын еңбек еткен өндіріс орнында қайта қызметке алынады, ал өзгесі қайта оқытылады. Өңірдің экономикалық әлеуметтік дамуын айтқан облыс әкімі Бердібек Сапарбаев ауыл шаруашылық саласы мен нұрлы жер бағдарламасы бойынша салынып жатқан тұрғын үйлердің құрылысына тоқталды. Бағдарлама аясында биыл 480 тұрғын үйдің құрылысы аяқталып, қыркүйекте қолданысқа беріледі. Құрылыс кезінде қажетті материалдардың 80% жергілікті өндірушілерден алынады.
Бүгін атмосфералық фронтардың өтуіне байланысты республиканың басым бөлігінде жауын шашын және қатты жел күтіледі. Тек республиканың оңтүстік-оңтүстік батысында ауа райы жауын шашыншыз болады. Кей жерлерде тұман, көктайғақ, солтүстік-солтүстік батыста, орталық өңірде бұрқасын, оңтүстік батыста шаңды дауыл сақталады. Ақмола, солтүстік Қазақстан облыстарында желдің жылдамдығы секундына 15-20 метрге жетеді. Екпіні 25 метр секунд. Түнде кей жерлерде 30 метр секундтан асады. Кей жерлерде жаяу бұрқасын, тұман, көктайғақ болады. Павлодар, Қарағанды облыстарында түнде желдің жылдамдығы 15-20, екпіні 25 метр секунд, кей жерлерде 30 метр секундқа дейін күшейеді. Күндіз кей жерлерде 15-20 метр секунд, кей жерлерде жаяу бұрқасын, тұман, көктайғақ болады. Ақтөбеде желдің екпіні секундына 15-20 метрге жетеді. Боран салдарынан кеше кешкілік Қарабұтақ Қостанай тас жолы жабылды. Жаңалықтарды сондай-ақ ұждалу нүкте рекатывы нүкте кезет сайтынан оқып көруге болады.